أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمت خلقهم حرمت قومهم صدر من تاغ جزيسة Xabarlaşqanımızğa Allah Tağalağa yeşepsiz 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 şükürler bolsun. Bizdin qayğımızğa ortaq bolup bükül Qazaqstan xalqı, bükül Müslüman xalqı bizge köngül aytdı, bäriñizge rahmet. Allah Tağala afsatlarday Abdugaffarday ını berip, ınler berip, afşükürday ağa berip Olar ahırgı dem ne şeyin dinge kizmet kıganına Allah Tağalağa madaqtar bolsun. Men de qatty jattım. Allah'ın tağdırı. Men Abdugaffarğa köp bir ömir tilep edim. Jumıs isteytin waqtı qoy. Rabbim men Awğanda boldım. Awğandan keldim, dinge kizmet kıldım. Kolumdan kelgençe halkımdan kizmetinde boldım. Сұраған нәрсенің бәрін бердің. Әсіресе мынау мешітті сабатқанымда мешіт бітпей кетті. Өте үлкен. Рамазанда, алдыңғы Рамазанда Кағбаның алдында жылап тұрып, итикафта дұға қып едім, Раббым. Осы аманатты үлкен мешітті бітіріп, сол жерде екі бас Namaz okup, canım da sana razımın dedim. Allah Teala onu bana nasip kıldırdı. Bırak, elli tuzdan bitmeyken eken. Abdugaffarğa, din mahkemette canını al. Ben şimdi Awğandan köp soqqıda bolğanmın. Den sağlığım endi jaqşı emes qoy endi. Mana işke qatty tur desem. Hajike özüñiz qalğan osondaı ülken kemeni özüñiz sudırıñız dep Abdugaffar qatty turıp aldı. Мен Қазақстанда тұрып, бауырымның баланың жаназасында боламайын деген кімнің ойында бар. Әбдіғаппардың жаназасында, әлхамдулилла, халық өте көп болыпты. Бір адамның бір өмірде 100 жылда келмейтін Әбдіғаппар тұлға еді. Хахаң мені айтып, қанша мәрте Әбдіғаппар сәл жайсайшы десем, Әбдіғаппар аға, мен қыран ба бөлуді қалаймын. Қыран ба бөлуді қалаймын, мен қозғын болуды қаламайын деп. Бір беткей адам еді, Алла рахметін алған болсын. Сол менің бауырларымды, халқымның жақсы көргенін көріп, Алла Тағалаға есепсіз, есепсіз мадақтар айтым. Мені ойдан шықпайды деп, 100% неғіп қойған еді. Бірақ Алла Тағаласа сіздердің дұғаларыңыз бен мен алдарыңызда маған сеніп отырмын. Алла Тағала күш қуат берсе, денсаулық берсе, осы жердегі 20 мың адам оқитын үлкен жоспарларды иншалла Алла Тағала өзімен бітіруді нәсіп қылсын енді. Әбдіғаппарларға деп еді, оларға нәсіп қылмады. Дұға қып тұрыңыздар, бірге істейміз. Кешегі неғылған уақытымызда да біраз қаржы құрып қойған екенбіз. Свет деген, газ деген Қаған балдардың айлықтарын бәрінен құтылдық, сол светтің, газдың пұлдарынан сәл біраз дейді неғып тұрмыз, иншалла. Себебі мен мені әзір қанша болды, ішленке қараймай қалдым, иншалла. Енді бір ай демал деп атыр. Бір ай демалға қалғаннан кейін қайтадан жұмысқа кірісеміз, иншалла. Осынша Сарыағаш оқу орнының тұруы, о халқым, сіздер себепті. Жәннатул фирдаусиді армандап, біреу бір теңге беріп жатыр, біреу 100 теңге беріп жатыр, біреу миллиондап беріп жатыр, иншалла. Алла бәріңізден разы болсын. Алла бәріңіздің малдарыңызға, жандарыңызға, өміріңізге берекеттер берген болсын. Осындай халқым бар екен, Алла Тағалаға мадақтар болсын. Иншалла 20 мың емес, 100 мың адамды оқу орнында құралатын халқым бар менің, иншалла.
Artımda siz de tırsızlar inşallah. Allah bizden birge olsun. İnna Allah'a me'az sabirin. Allah Teala sabırlı kurslarımın birge. Allah Teala buna ümmetle bütün Müslümanlardan, bütün alemden biz Kazakistan'dan uzak kısın Rabbim. Ya Rabbana Karim. Kudretli Allah'ım sen derne kadırsın. Elhamdülillah. Cennet ve Resulullah'ın dağın halkın barakin. Adamlar gelip, Türkü'de gelip, Arabı'da gelip, Özbekistan'da gelip, Kırgızistan'da gelip, tanıp getip atır. Bunların barlığı, elhamdülillah, sizlerden bereketlerinizden, sizlerden dua tileklerinizden, elhamdülillah, müminin mümine kılgan, sırtından kan duası kabul deydi. Men balnisada jatkanımda, sizlerden dualarınızın man kalay tigen, jürekim sezip jatdı. Taşı İbrahim degen bağırım, Sayramdağ Bayınçanın glavraşı Sodırga jatıp kaldı. Atasına rahmet. Özü doktor, nauk, profesör so adamdı Allah Tala man kizmet çıkıp koydu. Özsen, önsen, ekşin emeli büyük bolsın. Vatikan degen Jandal Feraucu korunun direktörü 12 gün başında boldı. Bükül jadayın barın kıldı. Bükül halkım kabarap durdu. İnşallah. Allah bәріңізден, Allah bәріңізден razı olsun. Allah bәріңізден razı olsun. Жақсы күндерде бас қосайық. Жақсы күндерде бірге иншаллах. Алла Тағала халқымызға амандық берсін. Халқымызға құт береке берсін. Ауырбатқан жігіттерімізге, ұл қыздарымызға Рәбім шыға берсін. Таудай болған қыпшақтың Асқар деген батыры бар еді. Осы медресенің бір жақсы қолынан келеді. Жақында да 200 тонна цемент берген еді. Әкесінің артынан өзі кетіп қалды. Алла рахметін алсын. Алла рахметін алсын. Өткендерімізден Алла рахметін алсын. Қағандарымызға хайлы ақибет, екінен жақсылығы берсін. Рәббім осы жерлерден, Сарағаш оқу орнынан, жылда мыңдаған ғалымдар, мыңдаған хафиздер, әлемге танымал тұлға шығар ең қайырлы мекеннің қайырлысы қыл. Рызқымызды кең, мерейімізді биік, дендерімізді сау, екінен жүздерімізді жарық қыл. Сен разы болған. Сеннен разы болғандардың жолын бер. Рәббім, жәннатул фирдаусилар мандап, бізге қарашып жатқан барлық мұсылмандардың отбасына амандық, құт береке, малдарына, жандарына, имандарына, денсаулықтарына, ұрпақтарына берекеттер, берекеттер, берекеттер бер. Аллаһу акбар. Әл-Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.